Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз биылғы Абай хакімнің 175 жылдығына байланысты хакімнің арттағы жұрағатына қалдырған ғақылиясын, 45 ғақылиясын талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Енді біз жылыстай 28-ші қара сөзге де келіп жатқан жайымыз бар. Бүгінгі қара сөзді талдасатын жас прозаик, интеллектуал прозаик және менің әріптесім Есбол Нұрахмет. Есеке, енді мына 28-ші қара сөзде шағымдау қара сөз, бірақ ішкі мәні өте ауыр. Бұл да тағы метафизикалық тұрғыда адам мен Алла арасындағы мәселе. Өз адамзат барда Алла мәселесі алдыңнан келе беретін шаруа ғой, қалмайтын шаруа ғой. Соның сену мәселесі, оны біз дұрыс түсініп жүрміз бе, дұрыс түсінбейміз бе деген әсіресе осы жерде детерминизм ұғымдар айтылады. Сондықтан әуелі қара сөз оқиық, сосын кейін ары қарай өз ойымызды талдайтын боламыз. Ей мұсылмандар, біреу бай болса, біреу кедей болса, біреу ауру, біреу сау болса, біреу есті, біреу есер болса, біреудің көңілін жақсылыққа мейілді, біреудің көңілін жаманшылыққа мейілді. Бұлар неліктен десе, біреу сіздер айтасыздар. Құдай тағаланың жаратуына, яки бұйрығынан болған іс деп. Жә, олай болса, біз Құдай тағаланы айыбы жоқ, міні жоқ, өз әділ деп иман келтіріп едік. Енді Құдай тағала бір ант тұрғанға еңбексіз мал береді екен. Бір Құдайдан тілеп, адал еңбек қылып, пайдыз деген кісінің еңбегін жандырмай, қатын баласын жөндеп, асырарлықта қылмай кедей қылады екен. Ешкімге заласыз бір момында ұры қылып қор қылады екен. Қайда бір ұры залымның денін сау қылады екен. Әке шешесі бір екі баланың бірін есті, бірін есір қылады екен. Тамам жұртқа бұзық болса түзік бол деп жарлық шашып жол салады екен. Түзікті бейішке шығарамын деп, бұзықты тозаққа саламын деп, айта тұра пендесінің біреуін жақсылыққа мейірлендіріп, біреуін жаманшылыққа мейірлендіріп, өзі құдайлық құдіретімен біреуін жақсылыққа бұрып, біреуін жаманшылыққа бұрып тұрады екен. Осының бәрі Құдай тағаланың айыпсыз, мінсіз, ғапур, рахимдылығына, әділдігіне лайық па? Лайық келе ме деп сұрақ қояды Гамлетті. Сөйтетте бұл сұрағы ары қарай өзінің жауабы бар. Енді сіз бен біздің жауабымыз қандай болмақ болған? Енді жалпы мына тағдыр деген дүниені ислам концепциясында, ислам ұғымында бар ол, тағдыр деген ұғым бар. Біз туғанда осылай-осылай жазылған екенбіз деген сөз. Тағдырға сену керек дейді. Тағдырға сену керек деген мәселесі. Өйткені осы тағдырдың өзі иманның бір шарты ретінде кіреді. Өзіңіз біліп отырсыз. Бұл енді ислам ұғымында бар, бірақ ең қызық жері Абай біз ислам ғұламаларының енді жарайды осы жерде өзі жеке классификациялаудың да керегі жоқ шығар адамзаттың өзін ислам, христиан деп. Бірақ біз енді осы Абайды негізінде ислам авторитеттерінің алыптар галереясының біріне жатқызамыз. Бірақ ең қызық жері Абай осы бір норманы, осы абсолюттік норманы бұзғандығын көріп отырмыз. Яғни тағдыр деген дүниенің өзі ол адамның ерік мәселесіндегі шаруа екендігін, ол жазылмайды деген біреу сонда деген, яғни ол бізге былайша айтқанда дәстүрлі белгілі бір түсінікке қарсы шығып отырғандығын байқап отырмыз. Енді шындығына келгенде біздің еркімізден тысқары дүние көп қой. Мысалы шындап келгенде біздің ұлтты таңдай алмайтындығымыз, қай әке шешені таңдай алмайтындығымыз секілді, әрине біздің еркімізден тысқары шаруа көп. Ал бірақ біздің өзіміздің еркімізде қалған шаруаға енді жаратушының араласу мәселесінің өзі деген ұғым бар. Біздің кәдімгі қалыпты өзіміздің ерік, қалау райы деген ұғым бар. Бұл жердегі ерік мәселесі енді дәл осы тағдырдағы мәселені ғылымда детерминизм, яғни сізге қатталып шотталып қойған бәрі басында осылай жазылған, осылай деген секілді. Енді сіз оны бұза алмайсыз деген ұғым. Тағдыр мен детерминизм ұғымы бір ұғым, Абай бірақ осының бұзу, яғни бұған басқаша ұғыммен қарауды ұсынып отыр. Енді бұл жерде жаңағы тағдыр дегенді айтып отырмыз ғой. Біз жаңағы ата-анадан, тумақтан, басқаның бәрін өзіміз шеше аламыз деп те айтамыз ғой мысалы. Жаңағы біздің дүниеге келуіміз бізді өмірге әкелген Алла тағала деп мысалы сенеді адамдар. Ал мысалы мәшһүр Жүсіп өзіміздің ғұламы. Сол мәшһүрдің өзі жаңағы адамның өмірге келуі Құдаймен түк қатысы жоқ дейді.
жарау мен жасау мәселесі ғой. Иә, жарату мен. Сен егер жасалу мәселесі. Иә, жасалу мәселесі. Сені дейді, сені жарату Құдай үшін дейді, түкте қиын емес дейді. Мысалы, ең алғаш адамды жаңа топырақтан илеп жаратты, тура сол секілді жарата салар еді дейді. Ал сенің жаратылуыңмен Құдай түк қатысы болған жоқ дейді. Ол ең алғашқы адамды жаратты, енді өзің өсіп өн деді. Қалған сол ұрпақ сенің атаның шешіп отыр. Енді сенің ұрпағыңды сен өзің шешесің дейді мысалы. Ол жерде де сол жаңағы енді ұзақ нелерді айтады, жаңағы процестер жұлдыздардың несін әсерін айтады, өзіңіз де оқыдыңыз, өзіңіз де білесіз ғой енді. Соның барлығын айтып келеді де, былайша айтқан кезде осы арқылы не айтады деңіз, осы арқылы жаңағы адамның бүкіл дүниесі мысалы, бүкіл алдағы тағдыры, өмірі өзінің қолында екеніне сендіреді де, былайша айтқан кезде адамды. Анау тағдыр деген дүниеден, тағдыр деген ноқтадан басыңды ал дейді. Адамға еркіндік береді толық. Сұлтан Махмұт тағдыр қылды дегенде шығарамын сөзімнен дейді ғой. Иә, иә. Сонда бұл жерде біздің Абайда мысалы қазақтың ағартушылық бағытындағы нелерінің бірі, өкілдерінің бірі былайша. Жаңа топ мен айтатын болсақ, кімді жаңағы Ыбырай Алтынсарин, мәшһүр Жүсіп бар осының ішінде. Сонда мен бұл өте үлкен және маңызды тақырып деп есептеймін. Өте үлкен дүние. Әуелі адамды дамыту үшін, әуелі оны ұстап тұрған жағы нелерден ережелерді бұзу керек. Сонда ғана адам жетіледі, сонда ғана өседі. Жағы нені мысалы қарбызды дейді, бұлай 4-5-ненің ішіне салып тастасаңыз 4-5 болып өседі, жасып. Сол секілді кез келген нәрсені жаңағы тағдыр деген дүние бізді неге салып тастаған ғой? Ереженің ішіне салып тастаған ғой. Оны өзгертуге болмайды, жасауға болмайды деген сияқты бір дүниедегі. Мысалы, әдетте бір мектепте, мысалы, бала кезде оқып жүрген кезде сондай бір дүниелер болатын. Жаңағы Мұқағалиды айтсаң, Мағжанды айтсаң, мысалы, ой, ондай болған қайда деген секілді бір сондай арамызда мысалы өлең жазып сөйтіп жүрген балалар сөйтіп не қалады да, өзіне жаңағы ондай мақсат қоймайды. Білім, ғылым жағынан сүйтеді де сонымен жаңағы сол беті қалады. Сол кездің өзінде адамның бала кезінің өзінде өзіне қалай мақсат қоятынын, қалай елестететінін өзі көрініп тұрады да, содан неғып қояды, халық қояды. Бұл жерде Абай мысалы сізбен менің де анау бір түкпірде туған ешкім білмейтін бір жерде тудық қой енді өзімізде. Сол жерде туған адамның осылай кеп астанада отырып өстіп бас қосып Абайды талдап отыруы мысалы тура сол кезде шықтаса түске кіретін дүние ме еді? Соны ойлап көрсеңіз де мысалы, бұл менің ойымша ешқандай да тағдыр емес. Біздің адамның өзінің белгілі бір нәрсеге деген құмарлығы мен жағы соның соңынан түскен ізеттілігінің табандылық тиянақтылығының арқасында жететін дүниелер де, енді табандылық жетпей қаншама дүниеден құр қалып отырмыз, қаншама дүниеге жете алмай отырмыз жалқаулық нелермен. Осының барлығын Абай әуелі осыны қиратқысы келді. Абай да, мәшһүр да, сол кездегі біздің қазақтың зиялыларының көбі осыны қиратқысы келді адамның санасындағы. Біз мысалы дәл қазір де қазаққа осыны қирату керек та. Біз айтамыз, қазақ болып отырып аламыз. Бағанадан бері алдынан жаңағы алдын қара сөздерді талдаған кезде көп жағдайда біз реалды қарауымыз керек. Жағдайымыз қиын, халіміз ауыр дедік қой. Иә, рас. Халіміз ауыр, жағдайымыз қиын екен, рас. Бірақ жоқ болып кеткеніміз жоқ қой біз. Біз бармыз ғой. Біз бірден істей аламыз ғой. Дәл қазір біздің ойланатын, басқа бір мақсат таңдап алатын, және де айтып өттік тарихтан алдын жаңағы алдын қара сөздерді. Нені алғаш Рим империясы әлемді неден ұстады? Одан араб әлемі ұстады. Одан кейін Еуропа, одан ақш, Жапония, Қытай болып келе жатыр да мысалы әлем. Әрбір не өзінің жаңағы кімнің Гумилевтің несі бойынша, теориясы бойынша деді. Пассионарлық теориясы бойынша әрбір ұлттың бір гүлдейтін, дамитын кезеңі болады деген секілді не айтады ғой. Сол секілді ол кезеңді жасайтын біздің өзіміз. Біздің халық оянуымыз керек. Біз ойлануымыз керек. Жағы нені алып тастауымыз керек. Біз Орта Азияда Қазақстан деген бір сорлы еліміз деген алып тастау керек санадан. Біз керісінше бізде ғылымға күшімізді салсақ, бізде ғылымға қаржыны бөлсек,
Бұл айналып келген кезде мемлекеттің басында отырған адамдардың өзі осы тағдырға сеніп қалған адамдар деп есептеймін. Олар өздерінің биліктің басына келуін осындай жоғары деңгейге жетуінің өзін тағдырдан деп есептейді. Ал ана төмендегі отырған халықтың кедейлігін, әлсіздігін, нашарлығын да тағдырдан деп есептейді. Осы тағдыр деген дүниені бүгін де қиратуға тиістіміз. Өте дұрыс. Бұл жерден де мына жерде мына да бір дүние айтқымыз келеді. Сенсе тағдыр деген не? Мысалы біз жаңа тағдыр деген сөздің өзіне бұл наным сенім ретінде қабылдауға да болады оны. Сондықтан біздің кейде орыссыз күн көре алмаймыз, орыссыз қайда барамыз, әй орыссыз жүре алмаймыз ау дегеннің өзі тағдырлық деңгейде мойында болғанымыз секілді. Дәл. Осы жерде. Бұл тіпті біздің бұл тіпті кәдімгідей ешқандай ол ойлау тұрмақ жоққа шығару тұрмақ тұрмақ бұны ойлаудың өзін бізге миымызға кіріп шықпайтын да дүние секілді. Иә. Енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, жаңа бұл Вольтердің айтатыны бар ғой, мен ойлаймын демек бармын деп. Иә. Солай ғой. Егер Декарттың, егер сіз Декарт ойлайын айтатын болса, біз шынымен қоғамның осы салауаттылық моделін ойлай алатын болсақ, онда ол қоғам бар ғой, сол қоғам бар болады. Ал ол ойланбаса ол жоқ болады ғой. Сол ойлаудың бір ретінде де мына ойлаудың формасындағы қақтығыстардан болып тұр ғой біздікі мәселенің бәрі. Қазіргі мәселенің бәрі ойлаудың формасындағы қақтығыстар, немесе біріне бір ойдың эстафета бермеуі деуге де болады. Солай ғой. Дәл. Енді идеялар миграциясы деген ол жеке әңгіме. Сондықтан мына жерде біз мына бір дүниені айтып, егер шындығында да сіз айтып отырған дүниеңіз рас, абай сүйегіңді жастып, солқылдатып, жаныңа батырып айтады. Дәл қазіргі сәтте біз ойлаймыз, мына ендігі ұлттың, мысалы тарихы болсын, тіпті әуендік берілетін эфирдегі өлшемдер болсын, ол жаңағы ойлаудағы, біз осы жаңа сіз ойлап тұрған пассионарлық күніміз туды, біз осы ел ретінде осы атмосфераны алып келеміз дейтін болсақ, онда басқаша да қарау керек секілді. Себебі бізде қазіргі тарихта қарап отырсақ, мысалы ағылшындар ең бірінші мәселе мына мәселені қойған екен. Ағылшын тарихын біз ағылшын мемлекет болу үшін ағылшын тарихын дұрыс жазуымыз керек деген. Сонда ағылшынның жалпы тарихын қарап отыратын болсақ, ол ыңғай алаугер халық, ыңғай жеңімпаз халық. Ал қазақтың тарихын қарап отыратын болсақ, ыңғай жеңілген халық. Ол сіз ол тарихтың ар жағында сіз тарихи дерек деген оқып отқан жоқсыз, сіз белгілі бір көзқарас ұғымды да қалыптастырып үлгерген жоқсыз. Демек қазақтың тарихынға жеңілумен аяқталады, ыңғай пұшайманмен аяқталуға тиіс деген негативті ойды бірден өз бойыңызға сіңіре бересіз. Ыңғай біз жеңілеміз, біз орыссыз күн көреміз, осының бәрі біздің тағдырлық тіпті анау сакралды неге дейін айналып алады да кәдімгідей жібертпейтін ритуалға дейін бекемделіп алады. Осы біздің санамызда бар орнығып қалған жалаулар бар. Бұны біз сындыру керек біз деп есептеймін. Соның бір ең бір сындыратын дүниені кәдімгідей біздің халықта позитивті тарихты жазуды, позитивті әнді, позитивті кәдімгі нәрселер, оның бәрі ұран емес. Шындығына көтеру үшін осыны жасау керек қой деп ойлаймын. Енді пікіріңізге рахмет, ары қарай жылжайық. Жұртта мүлікте бәрі Құдайдың өзінікі дейді. Жаңағы енді бұның жауабы ғой, абайдың өзінің беретіні осы ғой. Бұл қылғаннан не дей аламыз? Өз мүлкін өзі не қылса қыла береді, оны айыпты болды дей алмаймыз. Десең, ол сөзің Құдайдың тағаланың айыбы міні жоқ емес, толып жатыр, бірақ айтуға бата алмаймыз дегенің емес пе дейді. Көрдің бе, Құдайдың өзіне. Олай болғанда пенде өз тырысқандығымен не табады? Бәрін қылушыға қылдырушы өзі екен. Пенде пендеге өкпелейді тұғын ешнәрсе жоқ екен. Кім жақсылық, кім жамандық қылса да Құдайдан келген жарлықты қылып жүр екен дейміз бе? Құдай тағала әрбір ақылы бар кісіге иман парыз, иманы бар адамға ғибадат парыз деген екен. Және әрбір рас іс ақылдан қорықпаса керек, және жә біз енді ақылды еркіне жібермесек, бағана ерік мәселесін айтып отыр, Құдай тағаланың ақылы бар кісіге иман парыз дегені қайда қалды? Мені таныған ақылмен таныр дегені қайда қалды? Дініміздің бір жасырын тұрған жалғаны жоқ болса, ақылды оны ойлама дегенімізге пенде бола ма? Ақылы тоқтамаған соң діннің өзі неден болады? Әуелі иманды түзетпей жатып қылған ғибадат ғибадат бола ма? Жоқ, сен жақсылық жамандық жаратқан Құдай, бірақ қылдырған Құдай емес, ауруды жаратқан Құдай, ауыртқан Құдай емес, байлықты кедейлікті жаратқан Құдай, бай қылған кедей қылған Құдай емес деп нанып ұқсаң болар, әйтпесе жоқ дейді. Яғни абай осы өзі бір сұрақ қойып отыру арқылы өзінің белгілі бір тәуелсіз көзқарасын айтады, жекелей. Енді қалай болғанда да біз әрине абайдың бұл ойымен келіспеске амалымыз жоқ. Не десеңіз де. Мен осы жерде бір ерекше таңғалдырып отқан дүние, мына иманы парыз деген нәрсе де айтып кетеді. Осыны әр адамдар әртүрлі деңгейде таратып, талдап, интерпретация беріп жүр. Иман парыз, иманы бар адамға ғибадат парыз деген секілді нәрселерді.
onun interpretasyon tersi ekendigi de baykaw bolat. Jalpy bolsa bizning tüsinigimizde bağınağı taqdir meselesinde imanğa kiretin mesele. Biz sonda misal bilemiz, ölötimiz, tirletimiz, jağağı Quran haq, paygamber haq degen sekildi. Kıyamette tirletimiz degen sekildi. Taqdirğa degen iman bar, periştiler degen sekildi bilmesiz qoy jalpy. İslamning negizi. Sosını biz iman deymiz de osığa nanğandan keyin biz şahadatqa til sındıramız da imandadan bolamız. Осы менің түсінігімде осы біздің осы иман, осы біздің осы бір сеніп тұрған иманымыздағы жағдайлар өте бір қателік секілді. Себебі енді өзіңіз ойлап көріңіз. Иманда адам деген ұғым, иманды адам. Енді өте бір жақсы сөз, энергетика сөзі жоғары сөз иманды адам деген. Сол иманды адам деген сөзіңіз жаңа деген нәрселер сенім дейді екен, бітті. Ол бір 3-4 ақ минутта иманды адамға айналып кетеді екен. Яғни адам Sosun gün oğan endi nemine boldu? Endi ol imandadan bolgan aydan anık boldu. Endi oğan qibadat parz bolup qaldı. Osı jerde biz osı iman degen şartlarda tökte tüsünbeydik. Jalpy osı durıs bolmaganına iman ugımı, senim ugımı, äsiresi söz oylaw ugımdar durıs bolmaganın bizning qibadatımız da durıs bolmaydı. Onu bizning şarşap ketetimizde mekanikalık turgudan. Qajitimizde jäne bizning ol eşqanday aql oyumuzga, jege progressimizge, ömirimizge eşqanday özgörüşler bolmagandıktan adam özi qajit ona ne nersede bolsa da. Sonda mına İstің басы ретін танымақтық деген шартты айтады ғой абай. Қалай болғанда істің басы ретін тану деген. Осы жерде мен мына бір дүниені айтқым келеді де, мысалы Ғазалидің есіме түсіп отырғаны. Ислам әлеміндегі үлкен алыптар галереясының бірін Имам Ғазали құрайды. Имам Ғазалидің мынандай бір қызық дүниесі бар. Сонда мына жұманы біз парыз деген ұғым тұр ғой мына жерде. Парыз. Парыз деген ұғымды біз алайықшы. Парыз деген нәрсе сізге сол өлшемі келгенде істеу керек деген мағынада ғой. Соның өлшемінде. Енді парыз ұғымын біз жай бір сөздеп түсінбейік, оның бір категориялық өткен деңгейі бар деп ұғу керек. Сонда мына парыздық толымдылық деген мәселе келгенде, мысалы біз жұманы парыз қыламыз. Ал ол неге парыз деген ол анықтама берген. Бұл кішкене біздің ойымызды кең тарату үшін беріп отқан аналогия ретінде айтып отырмыз. Сонда ол айтады. Яғни мына жұманы парыз қылып тұрған себебі оған дейді, бұл жердегі адамның жиналуы парыз емес дейді кім айтады. O жердегі айтылатын мәселе, ол кезде мысалы шын айтқанда мешіт, медресе не десеңіз де университеттік функциясын атқарды. Ол метафизика айтылуы мүмкін, бүгін музыка айтылуы мүмкін, бүгінгі саяси жүйе тіпті біздің береке бірлігіміз ертең келе жатқан мысалы мына індет келе жатыр шықты. Енді біз одан қайдан бейімделеміз, қалай істейміз, қалай адаптация жасауымыз керек деген секілді тіпті, иә? Қандай осының бәрі сол жерде айтылды ғой, басқа жерде айтылады енді. Сол жерде соны тыңдау парыз болды. Түсіндіңіз бе? Яғни ол парыз болды. Білім ретінде парыз болды. Ал ол жердегі жұма парыз емес. Ой парыз, әнжетегі нәрсе парыз. Ал енді бүгін менің түсінігімде мен осы ойды тезге алып отырған мен жұмаға бармайтын қазақтың бірімін. Бұны мен бір керемет жетілген адам ретінде жасап отқан жоқпын. Себебі мен жаңағы ойлау формасы арқылы, яғни ана парыз болып тұрған дүниенің маған парыз емес екендігін ұғып тұрмын. Мен бүгінгі жұмаға барған кезде кешкішен айтатын кәдімгі әбден жаттап тізе шыққан садақа мәселе маған парыз емес. Маған ол парыз бола алады. Ақпаратты мен білген дегені, білмеген дегені ол парыз болады. Сондықтан ол парызға айналып тұр сипатына түсініп отырсыз ғой. Яғни бүгінгі сәтте мысалы шындығының жұмада Илон Масктың тағы бір деңгесі. Қазіргі кезде енді кітапханаға барып парыз десеңіз болады. Мысалы Илон Масктың бір деңгесі мәселесі. Тіпті қазіргі сәттегі бүгінгі айтылатын мәселеде мысалы жаңағы Марсты отарлау мәселесі мысалы. Деген мәселелер айтады. Я болмаса тағы бір алаштаныш бір деңгеге келеді екен, архивтерге байланысты бір деңгеге тауып десе ол маған парыз болады. Көрдіңіз бе? Оны тыңдау ол кезде парыз болады. Ал енді мен күн сайын беріп жүрген әдетім қайта-қайта бір нәрсені қайталап білу емес қой енді ол. Ол маған парыз емес. Мысалы осы жердегі міне бізге парыз деген нәрсенің өзі біз мына ғибадатқа келіп тұрмыз ғой. Мысалы біздің сәтімізде иманды адам деген өз ұғым бар. Бізде иманды адамның өзі ұғымының өзі ол намаз оқыса қажылыққа барып келсе жаңағы оразда бекітіп жүретін болса ол иманды адам. Мына жерде иман İman деген ұғым әлі парызға айналған жоқ қой. Сіз әлі түсінген жоқсыз. Бұлар ғибадат. Және құлшылық, жаңағы шынды айтқан кезде сіздің оразаңызда, ауызбектіңізде құлшылық. Ол парыз емес, ол иман емес әлі. Ол иман емес. Соны иман адам деп айтуға болмайды. Иманды адам деген нәрсе әділетке келгенде күйіп кететін, дүниені бағамдай алатын, кәдімгідей ол осы нәрсе. Ол өтіріктерге қызмет қылған адам иман емес. Ол қазіргі бізде мына кәдімгі ритуалдық құлшылықтармен өзінің имани деңгейге жасап алып құдаймен мөрлескен адам секілді тіпті соның атын патенттеп сөз сөйлейтін адамдар бар. Сондықтан біз әлі күнге дейін осы иманның шарттары дегенім исламның осы берілгендегі классикалық емес секілді маған.
Ол мүмкін жаңағы бағана рухты тануы мүмкін. Ол бағанағы өзіңнің жеке меніңді тануы мүмкін. Қарап отырсаңыз да мына Абайдың бір ұғымындағы мәселенің барлығы жеке менге айтып тұр. Бұл менің де кемшілік екендігін айтып тұр. Сонда Құдайдың мен екендігін ұқтырып тұр, байқайсыз ба? Иә. Бұл енді менің пікірімде жаңа неде сізде енді тура осы несі бойынша Абайдың жаңа беріп отырған несі бойынша айтып отырсыз ғой. Беріп отырған тәпсір, бұны мен тәпсір деп ұғамын. Иә, өзінің тәпсірі ғой. Иә, өзіндік тәпсір. Сізде сол жаңа құлшылық деген ұғымды тәпсір деп отырсыз. Сіз яғни діннің ішінде отырып оны неғып отырсыз, тәпсірлеп отырсыз. Бұл жерде Абайда осы, ол жердегі халықты мысалы мысалы бабасы ешқандай идеология, ешқандай ғылым, білім жоқ. Дін ғана. Барлығы медреседен оқып шықты. Барлығы Құдайға сенеді. Былайша айтқан кезде. Сенім бар. Осындай ортада оларға жаңағы өзінің несінің шекарасын, жаңағы мүмкіндігінің шекарасын бұзып, мүмкіндігінің шекарасы дейміз, мен мүмкіндігіне дейін, мүмкіндігін толық пайдаланып, адамдардың әрбірінің өз мүмкіндігін толық пайдаланып, шегіне дейін ашылуы ғой енді. Соған жеткізу үшін жаңағы сол дәстүрлі ұғымдардағы қалыптасып қалған ережелерді бұзу керек болды да. Сонда Абай осы жерде отырып алды да, жаңағы діннің ішінен тәпсірлеп алып кеп беріп отыр деп есептеймін тағдыр дегенді. Тағдыр яғни сен осының барлығына тұтас сену емес, керісінше былай сену деп. Бұл яғни жаңағы мен айтып отырған ислам дінінің әрбір кезеңдегі ғалымдарының ислам дініне былайша айтқан кезде, мысалы қарап отырсаңыз Имам Ғазали, Имам Матуриди, ислам әлеміндегі ғалымдардың барлығы бүкілі исламның жетілмеген жақтарын жетілдіріп отырған. Тәпсірлеу арқылы, жаңа ұғымдар қосу арқылы. Сондықтан бұл жерде Абайдың да бұл тағдырға жасаған үлкен бір тәпсір деп есептеймін. Осы ислам тану ғылымына қосқан бір үлес деп қарауға да болатын шығар бүгінгі кезде. Енді қазір кезде бұл тарих, мысалы тағдырға сенетін адам қазір өте көп деп айта алмаймын, дәл тура сол негізіндегідей 19-шы ғасырдағыдай. Бірақ бүгінгі күнге қарай біз Абайды оқимыз. Былайша айтқан кезде жаңағы ойлар, жаңағы бүкіл философияның томдарын алып қоямыз да оқимыз. Бұның барлығы не үшін керек? Бұның барлығы өткен адамзаттың тәжірибесін қорытып бүгінгі күнмен. Қайтадан жаңа бір не беру үшін қажет. Бүгінгі адамзатқа, бүгінгі ортаға жаңа бір ой беру үшін. Сондықтан біз дәл сондай бір жаңа бір ой туындайтын кезеңге келіп тұрмыз деп есептеймін. Дұрыс. Ал ол ой қалай болады білмеймін. Яғни 28-ші қара сөз өте шындығында да ауыр, қалай болғанда да өте салмақты дүние. Өткені тағдыр мәселесі, метафизикалық Алла мен адам арасындағы тағдағы қатынастар мәселесі, жекесіздің бақытты болу, бақытсыз болу мәселесі. Енді адам дүниеге келгеннен кейінгі осы ұғымның барлығы осы жерде бір азнаулақ шағын ғана қара сөзде негізі айтылып өтті. Абай оның тарапына өзінің пікірін айтып отыр. Әрине біз ол пікірді де абсолютті дей алмаймыз, ол жеке адамның өзінің пікірі. Қалай болғанда да енді тағы бір данышпандар айтып жатады, енді Құранды біз қалай болғанда киелі кітап деп қабылдайтын болсақ, онда оның тәпсіршісі тек уақыттың өзі ғана деген дүниені айтады. Қалай болғанда да біз осы Абайдың қара сөзінде жеке мен ұғымын қарап отырмыз. Жеке адамның эго мәселесі, осы бүкіл мәселенің бәрі жеке адамның өзінің эгосында менінде жатқандығын. Адам өзі, адам кішкене микро макро деп алатын болсақ, адам өзі кішкентай Құдай екендігін түсіну керек. Яғни егер ішкі меніне ғана жауап берген адам болатын болса, онда ол осы өзінің белгілі бір әлеуметтік жетістіктеріндегі кемшіліктерді болсын, немесе жетістіктерді болсын, ол жеке өз мойнымен ғана алып қабылдайды. Ол қоғамға да айналасына да жаппайды. Ал қалай болғанда да бізге де осындай иерархиясы, жеке өзінің күшіне сенген, өзінің жеке Абайдың өзінің өлең өлшемі де бар, өзіңе сен өзіңді алып шығады ақтығын. Осындай адам керек деп есептейміз. Жалпы коллективтік біз ұжым болып жетеміз дейтін жаңағы ұжымдық санаға жүгінетінен гөрі адам жеке өзінің иерархиясына, күшіне сүйенген
әсіресе тұлғалық күшті сүйенген қоғам, әлдегі де азаматтық қоғамның негізгі жетекші бастауы деп есептейміз. Сондықтан біз осы сөзіміз Сартрдың сөзімен аяқтағымыз келеді. Я Құдай бар екен, Құдай бар болса да, бәрібір де сізді қандай қиындықтар мен жетістіктерде тек өзіңіз ғана алып шығасыз. Оған Құдайдың қатысы жоқ деген сөзбен аяқтағымыз келеді. Абайдың да айтып отқаны ой сол ғой деп есептейміз. Сондықтан ерік мәселесі сіздің мәселеңіз, бақыт та сіздің мәселеңіз дегенмен Абай осы сөз аяқтап отыр. Осында келіп еркін пікіріңізді білдіріп, Абайды талдасқаныңызға көп-көп рахмет. Құрметті көрермен қауым, біз бұл қара сөздің де аяғына жеткен жайымыз бар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.